Енді кез келген қазақстандық ірі компаниялардан дивидендтер ала алады. Елде халықтық IPO бағдарламасы жүзеге аспақ. Мақсат Қазақстан азаматтарына ірі ұлттық компаниялар акцияларын сатып алуына ықпал ету. Осылайша халықтың кірісін көбейту. Бұл капиталды көбейтудің жаңа қаржылық құралы. Ал құйылған ақшаны ұлттық компаниялар өзінің әрі қарай дамуына, қызметін жақсартуға, кеңейтуге жұмсамақ. Ел игілігі үшін жасалып жатқан бағдарлама басталмастан қаражатты басып алғысы келетін алаяқтарда пайда болуда. Олардың құрсауына түсіп қалмау керектігін мамандар ескертті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жуырда халыққа жолдауында жер халықтық екенін, жер қойнауындағы пайдалы қазбалар мен табиғи ресурстарын иемденуге ешкімнің хақысы жоқ екенін атап айтты. Бұл заң нормасы алдымен конституцияға өзгерістер енгізу туралы ұсыныста айтылып, кейіннен қабылданды. Ал қазір сөз жүзінде емес, іс жүзінде жүзеге асыратын кез келді. Маусым айында Самұрық-Қазына ұлттық қоры Қазмұнайгаз компаниясының халықтық IPO-ға шығатынын жариялады. Самұрық-Қазына владеет Қазмұнайгазом. Қазмұнайгаз Самұрық-Қазына ұлттық қорына тиесілі, ал ұлттық қор өз кезегінде үкіметке қарайды. Менің ойымша еліміздің байлығын мемлекеттік реттеуді қолдауды қолға алмақ. Жылдың аяғына дейін халықтық IPO-ға шығамыз. Оған дейін ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ұлттық компаниялар туралы көбірек мәлімет беруді жоспарлап отырмыз. Тұрғындардың қаржылық сауаттылығы артып, ел компанияларына инвестор болады деп сенеміз. Қарапайым қазақстандықтарға ұлттық байлықтан расымен де үлес тие ме? Иә, бұл мүмкін. Ең алдымен құнды қағаздарды сатып алмас бұрын компанияны бүге-шүгесіне дейін зерттеп, кірісі мен шығысын анықтап алу керек. Мемлекет басшысы әрбір қазақстандық ұлттық байлықтан бір бөлігін иеленуге құқылы деп санайды. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша бағдарлама жүзеге аспақ. Ал біз өз кезегімізде тұрғындарға дұрыс бағыт-бағдар беріп, қаржылық сауаттылықты арттыруға көмектесеміз. Ең алдымен алаяқтардың құрсауына түсіп қалмаудан сақтаймыз. Себебі қазірдің өзінде әлеуметтік желілерде болсын, YouTube каналдарда, теледидарларда құнды қағаздарды сатып жатқан кейіпті танытып, сенімге кіруге тырысып жатқандар көп. Бір қызығы, әлі бағдарлама басталған жоқ, ал бұлар бағасын қойып саудалап жатыр. Абай болыңыздар деген келеді. Алданып қалмаңыздар. Сала мамандарының айтуынша, барлық құжаттарды тек сенімді көздерден, компаниялардың ресми сайттарынан жақсылап тексеріп алған жөн. Әлі де ел ішінде ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүреді. Қыркүйек айының соңына дейін жалғаспақ. Барлық аймақтар қамтылады. Салымшыларға қосымша көмекті IX және Кейс, Халық банк, Банк Центр Кредит қор биржалары көрсетеді. Сондай-ақ іс жүргізуде табыс мобильді қосымшасы арқылы реттеуге болады. Бұдан бөлек құнды қағаздар нарығындағы ресми қатысушылардың бірі Қазпошта 2000 жылдан бастап брокерлік қызмет көрсетуде. Біздің халықтық IPO бағдарламасына қатысатынымызды көбі білмейді. Тұрғындарға жеке шоттарын ашып, оны жүргізу бойынша көмектесеміз. Құнды қағаздармен жұмыс істеудің барлығын түсіндіріп көрсетеміз. Келісімшарттарды толыққанды жүргізуге де көмектесеміз. Қазірдің өзінде бізге акцияларды сатып алу бойынша 34 өтінім келіп түскен. Гүлназ Оразаеваның айтуынша, бұл акцияларды сату қызметі бойынша Қазпоштаның 1170 бөлімшесі жұмыс істейді. Құнды қағаздарды сатып алу тек қала тұрғындарына ғана емес, ауыл аймақтағы ағайынға да қолжетімді болмақ. Сая Жарасқызы, Анна Котсарева, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.